Ағайын тату болса, ат көп, абысын тату болса, ас көп деген сөз бар қазақта. Алайда бұл қағиданы ұстанбайтын келіндер мен абысындар бар арамызда. Бір әулет келіндерінің араз болуының себебі неде? Отбасындағы бірнеше келіндер ауызбіршіліктің сырын неге таба алмай жүр? Абысындардың араз болуына не себеп? Осы және басқа да сұрақтардың жауабына бүгінгі хабарда жауап іздейтін боламыз. Армысыз көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырын арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырыбымыз абысын тату болса деп аталады. Егер алып қосар ойларыңыз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз сіздер үшін жұмыс жасайды. 40-17-57, ал қала коды 872-82 екенін естеріңізге саламыз. Олай болса, студияның құрметті меймандарымен таныстыра өтейін. Ардагерлер ансамблінің мүшесі ұлағатты ұстаз Күлсін Дүбекқызы. Апа, студиямызға қош келдіңіз. Келесі қонағымыз Жетісу келіндер орталығының мүшесі Айдана Қанат Ханқызы. Студиямызға қош келдіңіз, Айдана. Күлсін апа, енді өзіңіздей жасы үлкен, сізге жаңағы біздің студиямызға келгеніңізге алғыс білдіреміз. Енді бүгін бізге жас келін келіп отыр жаңағы Жетісу келіндер орталығынан. Енді айтыңыздаршы, жалпы бір отбасының келіндері, яғни абысындардың бір-бірімен араз болуының себебі неде? Қазіргі таңда жаңағы осы мәселе кәдімгідей өзекті болып кетті. Бұрындары осы абысындардың арасында бір қандай да бір кикілжің деген дүние болып па еді осы? Дұрыс айтасың, жаным. Бүгінгі қойылып отырған тақырып өте орынды. Жастар соны білсе деген мақсатпен қойып отырсыңыздар. Бір әр заманның өзінің тәрбиесі, әр заманның өзінің жаңағы міндеті болған. Сонау ерте заманда жаңағы қыз тәрбиесі анасының қолында болған. Анасы сол қызын тәрбиелеп, жаңағы қандай жақсы жағдайларымыз бар, біздің өзіміздің ұлттық тәрбиелеріміз бар ғой. Соның ішінде мына абысын ажым болатын, қыз баланың қонақ екенін кейін жат жұрттық деп айтамыз. Басқа жанұяға барып келін болғанда қандай міндеттер атқару керегін жаңағы жас кезінен құлағына құя білген. Мінекей, сондықтан да жаңағы абысын тату болса ас көп деп жатыр, ағайын тату болса ат көп дейді. Мына абысын тату болса ағайын да тату болады. Сондықтан қазіргі айтылып отырған тақырыптарда бірнеше мәселелер айтылар. Енді бұл өте орынды тақырып. Абысының тату болғаны өте орынды. Кейбір жастар қазір абысының екенін білмейтін жастар да бар. Себебі бұрынырақта жаңағы атасының тәрбиесін алып ұлдар, әкесінің анасы жаңағы қызын тәрбиелеп отырды. Ал қазіргі уақыттағы жастарда кейбір уақыттар болмай қалады аналардың. Жаңағы садик тәрбиелейді, мектеп тәрбиелейді, оғанда рахмет. Міне сондықтан да мына ана сонда да ұмытпай, ұлттық құндылығымызды жоғалтпай, құлағына сіңіре беруіміз керек. Абысының қандай болатыны. Бір үйде барған уақытта қыз бала... Бес абысын болуы мүмкін. Бесеу болуы мүмкін, үшеу болуы мүмкін. Соның бәрінде орнын білу керек. Жаңағы үлкен абысын. Мүмкін оларды бір жаңағыдай тәрбиелеп отыру үшін ене ақылды болу керек шығар? Ене де ақылды болу керек. Абысының үлкені де ақылды болып, сол қалған абысындарға жаңағы тәрбие беруі керек. Кішілері үлкен абысындардың енелеріндей көрген деп жатады. Дұрыс жаным. Себебі жаңағы енесінен кейінгі үлкен абысындар ене болады арғарата. Жаңағы жастар соларға қарап бірін-бірі сыйлап, бір жанияда бірнеше бұрынырақта әуелі бірге тұрған көп келіндер. Ал қазіргі заманда бөлік-бөлік тұрады. Кейбір бөлек тұрса да тіпті жаңағы сиыспай, бірін-бірі көре алмай, жаңағы абысындар тату болмаса, ағайында тату болмайды. Мен сондықтан да ер азаматтарды, әйел адам жаңағы абысындар жақсы жағдайыменен тәрбие беріп, ер адамның тату болғанын қалауы керек. Мен сонда ғана жанұяда ұйытқы болады. Әл енді абысындар бір-бірімен араз болса, ағайындар да араз болады. Апа, бұған әлі ораламыз. Дәл қазір біз хабарымызды толығырақ ашу үшін бір бейне сюжетке кезек берейікші, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Жақсы, жаным.
Атам қазақ ағайын арасындағы қарым-қатынастың беріктігіне, мығымдылығына ерекше мән берген. Ағайынның алауыздығы ұрыс керсе тез арада жөнге салынып отырған. Бұл тұста абыстындар жайын сөз етпей кетуі мүмкін емес. Ағайынның татулығы алталаштың арманы, абысының татулығы барша ауылдың арманы деген бар емес пе? Бір туғанның арасындағы бітімді біріктіріп, көңілді кіріктіретін әйел екені анық. Бауырлар арасында дәнекер болып, татулықты дәріптейтін де осы арулар. Ал сол ағайынның ара жігін ажыратып, қырғи қабақ қылып алшақтатып, айтыстырып қоятын да тағы осы ақжаулықтылар. Бүгінде абысы нараз, бауырлар бір-бірінен алшақ. Қазіргі таңда абысындар өзара түсінісшілікке зәру секілді. Қарапайым адами қатынасты ұстанбайтын келіндер мен абысындар да өмірде кездесіп қалады. Бір әулет келіндерінің араз болуының себебі қандай? Отбасындағы бірнеше келіндер ауызбіршіліктің сырын неге таба алмайды? Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қымбатты көрермен, біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Бүгінгі тақырымыз абысын тату болса деп аталады. Бізге қоңырау шалыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазылып отыр. Енді Айдана, тағы да студиямызға қош келдіңіз демекпіз. Жалпы тұрмысқа шықпай тұрғанда анаңыз айтушы ма еді, абысынмен үнемі тату болыңдар. Сендер бір әулеттің келінісіңдер деген сияқты. Жоқ әлде абысын дегенде келін болып түскеннен кейін білдіңіз бе? Жоқ, тұрмысқа шықпайда өз анамның да 6-5 абысыны бар. Солардың да тәрбиесін көріп жүрдік, өздері де сондай барлығы ұйымшыл. Анам абысындардың ең үлкені үйіндегі. Мен үлкенмін, сендер жасаңдар деп тейтіп қарамайды. Жасы 60-қа келсе де әлгінге дейін Аллаға шүкір абысындарымен тату тәтті, өзі жүгіріп барлығы сондай ұйымшыл. Айтып жүретін, я абысындармен тату болыңдар деп. Кейін тұрмысқа шыққаннан кейінде екінші анам өзі менемде айтып отырады, бізге әлінге дейін өзінің жалғыз абысыным бар. Менен үлкен 9 жас, әлінге дейін айтып отырады, екеуін ғанасындар, екеуін тату болыңдар, бірге бөлісіп. Сізді қалай қабылдады абысыныңыз? Енді енеңіз туралы айтпай қояйық, бүгін енді абысындар болғаннан кейін абысыныңызды сұрайық. Мені абысыным өте жақсы қарсы алды деп айта аламын, жақсы қабыл алды. Менің мақтанғаным емес, ол кісі мені, менен 9 жас үлкен дедім ғой, бар білгенін көрсетіп, үйретіп, мен сенен үлкенмін демейді, бірге барлығын қонақ шақырсақта, өзінің кішкентай баласына да қарамай, бар білгенін үйретіп. Енді дұрыс қой, неше жыл болды ол үйге келін болып түскеніңізге? 4 жыл болды. 4 жыл болды, иә? Енді бір барлығы жаңағыдай жақсы болып. Абысыңыздың арасында. Иә, барлығы айта алмайды ғой енді. Бар шығар енді, көпке әрине топырақ шашпаймыз. Бірақ сондай бір кішкене келіспеушілік дегендей болды ма осы 4 жылдың ішінде? Жоқ, шын айтам, мүлдем ондай болған жоқ. Ол кісі өте мінезі жұмсақ, ақ көңіл, сондай керемет жан ол кісі. Ондай вообще мүлдем болған жоқ. Енді сізге үнемі жаңағы білмеген жеріңізді айтып отырады, иә? Енді ал жалпы жаңағы сіздердің отбасыларыңызда осындай жақсы бәрі керемет, ал енді біздің қоғамымызға өкінішке орай, иә, бар. Бір-бірімен араласпайтын, бір-бірін жаңағы жолда кездесіп қалса, бір-бірін көргісі келмейтін абысындар бар, иә? Не себепті деп ойлайсыз? Не істеу керек жаңағы абысын тату болу үшін? Енді ол не себептен? Ол бір-бірін көре алмаушылық. Ол жаңағы және де ата-анасын тәрбиесіне де байланысты деп ойлаймын жаңағы. Ата-анасы дұрыс тәрбие берсе, тату болыңдар деп, тәрбиеге де байланысты деп ойлаймын. Рахмет Айдана. Апа, айтыңызшы, неге осы қазіргі кезде абысындар бір-бірін көре алмайды? Енді ол мынау баршылық пекен деп ойлаймын мен. Бұрын жоқ кезінде тату болды абысын ажындар. Бірінің үйіне бірі қатысып, біріне бірі жоғы болса беріп, жаңағы сондай шай ішіп дегендей біріне бірі сырласып. Қазір ішкім-кішкім кірмейді абысындар. Оның енді білмеймін қалай болған қазіргі баршылық па деп ойлайым. Ішкімнен ішкім іштеңке сұрамайды, ішкім-кішкім бармайды. Бұрын біздер сірінке жоқ болсын, тұз болсын, ол міндетті сұрауымыз керек, соны алып келеміз. Оларды жоқ болса, бізден алады. Сонда ауыз бірлікте болдық. Ал қазіргі заманда енді осылдай болып қалды, енді лайым арты жақсы болсын.
солай ойлаймыз, жастарға енді айтатыным, айналайындар, бір-бірлеріңмен тату болыңдар, абысын тату болса, сондай ауыз бірлік болады. Мен енді өзім екі ағайындыдан, екі абысындымыз. Өзіңіздің бір абысыныңыз? Да, екі ағымыз, бір абысыным бар. Ол абысыным менен жас. Жас болса да қайнағамыз үлкен. Сондықтан қайнағамның атында, абысынының атында атамаймын. Біздің солай тәрбиелеген үлкен кісілерді сыйлау керек. Ол кісілерді жоғары отырғызамыз, төмен, өзіміз төмен отырамыз. Енді одан біздің іш нәрсеміз түсіп қалмайды. Себебі оның бәрі сыйласым. Ол кісілер риза болып, батасын беріп отырады. Рахмет айналайындарды. Мінекей сондай болса, апа, дұрыс айтып отырсыз ғой енді. Айдана, мысалы Күлсін апамыз өзінен жасы кіші, бірақ жол үлкен болып тұр ғой абысыныңыздың, иә? Сіз аттарымен аттайсыз ба, қалай? Жоқ, тате деп айтам, атымен айтам. Тоже тате деп айтам. Біз атын айтпаймыз. Тате деп айтамын. Үлкен кісілерді солай қошеметтейміз, енді солай біздің қанымызға сіңіп кеткен. Ол кісілерді айтуға біз болмайды. Енді қазақта бар ғой, жол үлкен болса, демек жасы кіші болса да сен оған қан құрмет көрсетуің керек. Рахмет апа, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайық. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз, сізді тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыз ба? Қайырлы кеш, барлық аман тілеймін. Рахмет. Апам денсаулық тілеймін, жас келіңізге де. Абысын мен анам арқылы өз абысын Сібірге тұрып келді. Анау 20 жылдағы. Көрермен, кішкен қаттырақ сөйлесеңіз, бізге естілмей жатыр. Ол абысын кезінен анам өз абысынмен бірге бетсіз тұрған. Анау 50 жылдары деп айтып отыратын. Барлығы 5 абысын оған. Біз абысын тұрғымыз. А бірақ негізі қазіргі заман дейді. Заман емес қой, адам бұзып жатыр ғой оны. Мен ойлаймын, бір азамат сыйласып тұрса, бауырларым не келісімен. Абысымыз қайда бар? Қайда кетпейді. Ер азамат біледі. Өзіңіз таныстырып өтіңіз, көрермен. Рахмет, байланысымыз үзіліп кеткен сияқты. Енді көрерменнің айтуы бойынша, ер азаматтар жақсы болса, абысын ешқайда кетпейді деп жатыр. Дұрыс, ол да дұрыс. Бұған келісесіздер ме? Оған да келісеміз. Ер азаматтар да мықты болу керек. Жаңағы әйеліне мынауың дұрыс емес деп істеген істерін айтып отырса, онда әйел адам ешқайда кетпейді. Ал енді кешке дейін жаңағы әйелін тыңдай берсе, ер азаматтың өзі өзінің бауырыменен араласпайды, сонда жағдайға қалады. Сондықтан да екі жақтан да бірдей. Әркімнің сана сезіміне байланысты. Ер адамның да, әйел адамның да осы мен істеген дұрыс па, дұрыс емес па деген сұрақ қойып, соны жаңағы орындау керек. Сонда ғана ауыз бірлік жаңағы бірін-бірі сыйлау болады. Айдана, енді сіздердің жағдайларыңызда қалай? Ер азаматтарыңыз бір араласа ма, сен абысыныңмен тату бол деген сияқты. Олай біздің ісімізге мүлдем араласпайды. Енді сен тату бол деп, енді біздің өзіміздің ара қарым қатынасымызды көріп біліп отыр ғой. Онда еш нәрсе айтпайды, тату болыңдар деп. Енді мынандай дүние бар. Бір үйге 5 абысын немесе жаңағы 8-9 абысын болса, міндетті түрде енесі өзіне бір жақын келінді кішкене жақын тартып тұрады, иә? Сіздерде қалай? Бірдей қарай ма енеңіз екеулеріңізге? Я бірдей қарайды деп айта аламын. Екеуміздің де етіп бөліп жармайды екеумізді, бірдей қарайды. Бір енді бірінші түскен келін деген сияқты, жасы үлкен деген сияқты, маған кішкене жақынырақ деген сияқты. Ондайын байқамадым енді. Алғаш енді келін болып түскен кезде сізге қандай қарым қатынаста болды енеңіз? Жақсы қарым қатынаста болды. Өз қызындай қабылдап, бар білгенін айтып, үйретіп, әлгінге дейін ақылын айтып отырады. Жақсы қабылдады. Жақсы. Енді апа, Күлсін апа, енді қазіргі кезде осы абысындардың жаңағы ақылсыздығы деп айтамыз ба, кішкене бір өзімшілдігі деп айтамыз ба, бауырлар бір-бірімен араласпайды. Осы жөнінде не айтасыз? Тіпті бауырлар тұрмақ, балаларын бір-бірлерімен араластырмайтын жағдайға жеттік. Ондайлар бар. Ондайлар көп, енді көпке түкіруге болмайды. Бәрі бірдей емес. Ол өздерінің сана сезімі төмен адамдар.
жаңағы көре алмайды. Кішкене асып кетсе, жаңағы ағайыны бар болса, сол неғып сондай болды. Керісінше бір қуану деген жоқ. Қуану деген жоқ, қуану деген жоқ. Қайта керісінше ол қалай солай болды деген сондай бір қасы ойлар туады. Ол негізінде дұрыс емес. Менің айтатыным жаңағы, жаңағы келіндер де, жаңағы күйеулері де жақсы ойлау керек. Жаманшылық ойламау керек. Аба, енді жақсы ойламаса не істейміз? Иә, ондайлар бар өте көп. Сонда енді ондай кісілерді енді білмеймін, кішкен өзін-өзі тәрбиелеп, жан-жағына қарап, жан-жағындағы келіндерді, жаңа балаларды көріп өзіне тәрбие алса, сонда кішкене түзеледі. Апа, енді өзіңіз абысыныңызбен бір үйде тұрдыңыздар ма? Біз бір үйде тұрғамыз жоқ. Екі бөлек тұрдық, үлкен болды, ата-енеміз үлкен болды. Ол кісілер екі ортада жүрді, ол кісілер ұзақ тұрған жоқ. Енді бір кішкене бір келіспеушілік дегендер болып тұрады ғой, енді өмір болғаннан кейін. Біз енді қазақпыз ғой, ондай болады, бірақ кешірімді боламыз, кешірімді болу керек әр уақытта. Бірінші кім кешірім сұрайтын? Енді жастар кешірім сұраған дұрыс үлкендерді. Үлкендер өзінің қатесін түсініп, сол кешірім сұрап отырғаннан кейін ол кісілер өзі ұялады. Осы менің дұрыс емес екен ғой деген ойда болады. Сондықтан да сол кешірімді болса, барлығы жақсы болады деп ойлаймын. Менің енді екі келінім бар, Тауба. Екеуі бір-біріменен тату түскеніне мен айтам. Бірдей қарайсыз ба? Бірдей қарайым, екеуін балам сияқты, қызым сияқты. Ана бірінші түскен келінге кішкене бүйіріңіз жаңағы бұрылып тұрмай ма? Енді ол кішкене қолында болған жоқ, ол келінінде бөлек. Мына келінмен бірге тұрамын, кіші келінді көбірек сөйлеп қоям енді мен. Үлкен келіннен көрі. Үлкен келіндер онда... Сол кезде бір ренжімей ма, сіз үлкен келініңізге үндемей маған кішкене... Кішкене ойлап таршылық жасап қалады. Ана кенже бала мен кенже келінге қарай бұра бересіңіз деп. Мен айтам, енді біз олардың қолында тұрмыз, қалай бұрмаймыз. Сендер алып кетсеңдер, сендерге де солай тұрамыз біз депші. Өздері күлет та қояды. Енді оның барлығы тәрбие. Апа, енді жаңағыдай кішкене бәрібірде ұрысып қоямын деп жатырсыз, иә? Жалпы енді мүмкін абысындар бірін-бірі қызғанып, енем мынаған жақсы қарайды, маған неге жақсы қарамайды. Енді мен Айдана жаққа өтіп кетуім мүмкінмін, өйткені мен мысалы жас болғаннан кейін кішкене әділетсіз болып қалуым мүмкінмін. Сондықтан айтыңызшы, жаңағыдай мүмкін енелердің кінәсі бар ма бұл жерде? Енді ата-енелердің де кейбір жағдайларда кінәлер болып қалады. Ана біреусіне осылай сөйлеп, біреусіне былай сөйлеп, сондай ауыз бірліктерін кішкене алып қоятын жағдайларда болады. Ол кісілердің енді сана сезімі, ол кісілер енді бұрынғының кісілері кейде сондай болуы. Ал енді қазіргі заманда ондай болмау керек. Барлығы оқыған, барлығы білімді, үлкен жаңағы кісілердің өзі жоғарғы білімді. Сондықтан ондай туындамаса деп ойлаймын. Енді ертеректерде болды, ескі көзқараспенен. Ал қазір ондай болмайды деп ойлаймын енді. Бірақ болып қояды кейде түсінбеушіліктер. Сол болмаса. Қай келін кішкене тыңдайды, соған қарай. Иә. Жаңағы болып жатады ғой осындай дүниелер. Өмір болғаннан кейін барлығын ашық айтуымыз керек шынайы. 4-5 келіннің ішінен өзіне табиғи бір келінді жақсы көретін енелер де болады. Соны жақсы көріп, соның қолында тұрып, иә, басқаларға бармай, сондай да туындайды, ондай да жағдай болады. Енді негізінде тіпті енді апа мынандай дүниелер де кездеседі екен. Жаңағы тіпті немерелерді де бөлу. Сол кезде бір абысындар кішкене реніш танытып жатады. Менің балаларыма жаңағыдай бермеген тәттілерді жаңағы абысының балаларына беріп қойды деген сияқты. Дұрыс, дұрыс айтасың. Ондай да болады енді үлкен кісілерде, ондайларда болып қалуы. Ал енді қазіргі заманда ондай көп бола қоймайды, себебі барлығы білімді деп айтамыз. Білімді бола тұра жаңағыдай жағдайлар кездесіп қалып отырады. Біреуін артық көріп, біреуін кіші төменірек санаған сияқты, бірақ білдірмеген болғанымен білініп қояды. Ондай да кездесіп қалады. Сондықтан енді бірдей өмір болғаннан кейін болады дейсіз ғой апа. Енді Айданадан сұрайықшы. Қазақпыз ғой әйтеуір. Енді қазір мына интернет заманы дейміз, иә, әлеуметтік желіде барлығымыз отырамыз. Осындайда жаңағы WhatsApp әлеуметтік желісінде бір өзіміздің группаларымыз бар. Туысқандар, не болмаса, иә, бірдеңке әулет деген, иә, осындай дүниелер бар. Жаңағы осындай кезде бір
әр түрлі дүниелерді салып отырамыз ғой. Мысалы, біреу шетелге қыдырды дейік, е, бір абысындарыңыз. Бір абысын тағы бір нәрсе алып жатыр дейік. Осындай кезде бір арада бір қызғаныш пайда болады ғой, міндетті түрде. Қызғаныш, енді жалғыз болған. Енді сіз өзіңізді айтпаңыз, жалпылама айтыңыз. Жалпы айтсам, енді қазіргі таңда ондай нәрселер өте көп деп ойлаймын өзім. Енді өзімді басымнан өтпесе де, бірақ енді қазіргі таңда ондай жағдайлар бар деп. Мысалы, біреу көлік алып жатса, жаңағы сіздің абысыныңыз қалып беріп жатса, сізде бір көлік алғыңыз келіп сондай, иә, мысалы. Енді алғым келеді, мысалы, оған көлік алып беріп жатса, өзінде алғым келеді дегендей болады, бірақ енді көре алмаушылық емес, енді ол. Соған қарап сен де алсам ғой деп. Жоқ, қызғаныш емес. Сол сияқты болсам ғой, мен де алсам ғой деген арман шығар, ол просто жай. Енді соған жету үшін бір алға мақсат қоясыздар ма? Иә, мақсат қоямыз. Жолдасыммен бірге ақылдасып. Міндетті түрде айтасыз ба жолдасыңызға, ана бауырыңның, бауырың әйеліңе жаңақ келіншегіне көлік алып беріп жатыр. Сен маған қашан көлік алып бересің деген? Жоқ, олай айтпаймын. Енді айдан айтыңызшы, жалпы абысын деген құрбы бола ала ма? Бола алады. Сен қуанғанда қуанышыңды бөлісетін, қайғырғанда сенің қайғыңа ортақ болатын құрбыңдай, әпкең де өз абысыным, әпкем де болып кеткен. Енді көрдіңіз ба, ол кісі жасы сізден үлкен. Үлкен. Ал сізбен кішкене қатарлас болса, мүмкін бір келіспеушіліктер туындау. Мүмкін болар меді, я, чете болсақ, мүмкін болар меді. А бірақ ол кісі менен жасы үлкен болғандықтан, мен ол кісіні өз әпкем де, құрбымдай көре алам, ішімдегі сырымды айтып, екеміз бір-бірімізге. Барлық дүниені айтасыздар ма бір-бірлеріңізге? Айтам. Жоқ, әлде бір мынаны болмайды айтуға деген сияқты дүниелер болады. Енді ондай мынаны айтуға болмайды дегендер де болатын шығар ортасында, бірақ енді ішіндегі енді сырыңды айтып, бөлісіп, жаңағы құрбың ретінде барлығын айтуға тырысамын. Айтыңызшы, жалпы үлкен абысының рөлі қандай және оныған жүктелген жауапкершілік қандай болу керек? Үлкен абысының рөлі қандай дейсіз ба? Енді жауапкершілігі өте көп деп ойлаймын. Ол өзінен кейінгі абысына ене ретінде қарап, өз үлгі болу керек, өз білген, жиған тергенін үйретуі керек. Жауапкершілік өте көп деп ойлаймын үлкен абысының. Ал енді Күлсін апа, жаңағы сіздің абысыныңыздың жасы кіші болса да, сіз ол кісіден үйрендіңіз бе? Енді бір-бірімізді сыйлаймыз, үйренетін жерде үйренеміз, әр уақытта ақылдасып қандай шаруа болсын. Сөйтіп шешуге тырысамыз, балалардың қуанышында, барлығында ортақтасып. Рахмет апа, сіздің сөзіңізді бөлейінші, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба көрермен, сіз тікелей эфирде, сіз тыңдап отырмыз. Сәлеметсіз бе, қайырлы кеш. Мен өзім пікірімді білдірейін деп едім. Жақсы, тыңдап отырмыз. Жалпы әйел адам ол жаңа отбасындағы аураны құрастырушы, атмосфераны құрастырушы, сол әйел адам деп айтып жатамыз ғой. Сол сияқты жаңағы бір үйдің балаларының тонның ішкі бауындай ауыз бірлікті болуы, бір біріне жақын болуы және бір бірін көрместей болып араласпай кетуі осы әйел адамға тікелей байланысты. Көбінесе иә, тікелей байланысты болып жатады. Сондықтан қазіргі жас келіндер, менің ойымша енді жас келіндер, жаңағы абысындар өзінің емес, көбінесе әулеттің абыройын бірінші орынға қойғаны дұрыс деп ойлаймын. Өзіңіз таныстыра өтіңіз көрермен. Алматы облысынан. Есіміңіз кім? Есімім Жарқын болады. Рахмет. Енді біздің көрерменіміз жаңағы әулеттің абыройын ойлау керек деп жатыр. Осы дұрыс па? Мысалы, сонда сен әулеттің абыройын ойлап, өзің ұнатпайтын жаңағы абысыныңа жылы қабақ таныту керек жоқ әлде қалай? Енді ол жаңа ағайында тату болу керек, жанұя ауыз бірлікті болу үшін қандай жағдай болсын, кешірімді болсын абысындар бір-біріне. Енді кісі өлтіргенде де кешіріп жатады ғой мысалы. Оған қарағанда жарет бір нәрсеге ренжіген шығар. Соның нәтижесінде ана ер азаматтар араздасып кетуі ықтимал. Сондықтан қандай жағдай болсын, кешірім сұрап, кешірімді болса, сонда ғана дұрыс болады. Апа, қазіргі уақытта әрбір адам өзін ғана ойлап қалған ғой.
әулеттің де абыройын ойламайды, не болмаса жаңағы жолдасының да жағдайын ойламайды, үйдегі жаңа ата-ененің де жағдайын ойламай, өзін ғана ойлап қалған келіндеріміз бар өкінішке орай. Не істеу керек? Бұл келіндерге кеңестеріңіз бар ма? Қандай тәрбие бере аламыз біз ол кісілерге? Кеңесіміз бар. Ол енді үйінде қыз болды, енді жаңағы келін болды. Сол келіндік міндетін білу керек, қандай жағдайда болсын. Апа, келіннің осы міндеттерін айтып өтіңізші. Міндеттері жаңа келген үйдің ыстық суығына көніп, оны жаңағы барын жоғын білдірмей, бардан жоқтан бар жасап, сол үйдің әулеттің жаңағы жақсылығын көрсетіп отыру керек. Сонда ғана жақсы болады. Ал енді мынау жоқ екен, мынау осында екен, нашар екен деп айта беретін болса, ол келінде, балада, ренжитті бір-біріменен ажырасу деген содан болады. Сондықтан келін болып түстің ба, тастай болып бат дейді. Сондықтан сол үйдің барлық жағдайына көне білу керек. Енді Күрсін апа, жалпы абысын тату болу үшін ененің рөлі маңызды деп жатырмыз, е? Ене қандай жауапкершілікте болу керек? Нені ескеру керек алдымен? Ене келіндерді бөлмеу керек. Өзі балалар алып отыр ғой, екі жаниядан екі қызды алып отыр. Өздерінде қыздары басқа жерге барып келін болып түседі. Соны ойлап, сол түскен келіндерді өзінің қызындай ғып, өзінің баласындай ғып, балаларымен бірдей болып көру керек. Сонда ғана жаңаға жақсы жағдайда болады. Ал енді кейбір енелер бар, мынау келіннің істегенін жақтырмай, мынау опақ-сопақ қып отырады кейбір келіндерді, кейбір енелер. Өзі де келін болып түсіп, өзі де сондай болды ғой. Сондықтан ол соның бәрін ойлау керек. Өзінде де қыз бар, мысалы. Сондықтан олар да сондай болады ау, мынауым дұрыс емес ау деген ойда болу керек. Сондай дегені ауызбірлік болады. Енді айтыңыздаршы, жалпы қыз бала жаңадан келін болып түскен кезде, ол да бір әулеттің аялап, мәпелеп өсірген қызы, иә? Ол бір әулетке келін болып түскеннен кейін, абысының жаңағы ажындары оған жаңағы бір қыр көрсетіп жатса, ол қалай істеу керек? Көне беру керек пе? Жоқ әлде сіздікі дұрыс емес деп өз ойын ашық айту керек пе? Енді айтатын жерде аздап айтуға болады. Сіздің мынауыңыз дұрыс емес, мен мені дұрыс жасап тұрмын. Сіз неге соны айта бересіз деп айтуға құқы бар. Себебі қашанғы сол шыдай береді. Мүмкін жаңағы үлкендері үлкендігін білдіріп көре алмай айтып тұрған шығар. Баса беруге болмайды жаңадан түскен келіндерді. Қайта олар... Апа, бұрындары осындай дүние болған ба? Бұрындары да енді аздап болды ғой, бірақ көп емес. Себебі тәрбие сондай болды. Олар жаңағы жұмысқа бармайды, барлығы бір үйде бірігіп, жаңағы бардан жоқ жасап, барлығын құрастырып, жаңағы киіз басып, алаша тоқып, тары түйіп, жаңағы бидай қуырып, бәрін жасап отырып, сонда соның барлығына жаңағы ұйымшылдықпенен жасады ол кісілер. Ал қазір бәрі дайын, сондықтан да ешкім керек қылмайды. Апа, бұрындар осы абысындар бір-біріне жаңағы ұнатпай жатса, ашық айта алатын кездер болды ма? Әрине айта алады, айту керек. Айтпаса болмайды, қашанға шыдайды енді. Бір айтқан, екі айтқанын кешірер, одан кейін айту керек. Себебі ол жаңағы түсіну керек, жаңағы айтып отырған абысына өзі. Менің мынауым дұрыс емес. Айдана, сіз қалай ойлайсыз бұл жөнінде? Енді әр адам... Сізге бір қыр көрсетіп тұрса, міндетті түрде айтатын шығарсыз? Әрине, әр адам өз пікірін жаңа апа айтып кетті ғой. Керек кезде айтып қалу керек. Сіздің бұлыңыз дұрыс емес. Ол келінді де сен кішісін деп баса беруге де болмайды. Егер дұрыс емес болған жағдай болса, әр адам өз пікірін айтуға міндетті деп ойлаймын. Енді айдана айтыңызшы, жалпы абысындар бір-біріне жаңағы жан ашымайды. Бағанадан бері көре алмайды деп айтып жатырмыз ғой. Расымен де мысалы жаңадан келін болып түскен кезде үлкен абысындардың бір жан ашатын кездері болады екен жас келінге деген. Өзінің ажынына, абысының ажын деп жатырмыз ғой осыны. Өз басымдан өткенімді айтайын, абысының енді жан ашы мысалы, қонақ шақыратын болсақ та екеміз бірге ақылдасып, енді біз неге шақырып отырсақ та ол кісі өзі келіп, маған көмектесіп жан ашығаннан кейін ғой енді, келіп, көмектесіп, бар
Мүмкін бір, осы бір дүние бір атынеге жағу деген деп... Жоқ, олай ойламай. Жоқ, олай деп түсінмейм. Енді ол кісінің өзінің тәрбиесіне де байланысты деп ойлайым. Иә, мысалы жаңағы бәрібір жас келін үлгермейді, мен келіп көмектессем, ертең күні атынем мені мақтайды деген сияқты дүниелерде болуы мүмкін ғой, апа? Болуы мүмкін, бірақ енді оның барлығы жаңағы сана сезімдеріне байланысты, бір-бір сыйлауына байланысты. Менің екі келінім бар, бір-біріне сондай сыйлап, бір-біріне көмектесіп, біреуі жетіспей жатса, біреуі барып, бір-біріне сондай көмек жасап отырады. Апа, енді сіздің көзіңізше солай, бірақ жаңағы сіз жоқта бір араларында осындай бір кикілжің болып тұратын шығар? Байқап қалған кезіңіз болды ма? Ондайды бізге көрмедім мен өз басым. Менің ана кіші келінім босанғанда үлкен келінім өзі үйіне алып барып, қырқына дейін шығарып, жаңағы баланы суға түсіріп, сондай тәрбиеледі. Өте риза болдым мен, себебі ол үлкендігін білдіріп, ана жас келіннің көмектесіп қырқынан шыққанша өзіне өзі келсін деген жағдайда, себебі біз этажда тұрамыз, үй ыстық болды, ана немере туғанда олар жер үйде тұрды, сояққа алып барып, сояққа ұстап, жаңағы көмек жасады. Ол енді білгендігі салқын жерді жаңағы нәресте қырқына дейін жақсы жағдайда болсын деп. Мінекей осындайлар болып тұрса, бір-біріне көмектесіп тұрса, ол құба құп. Ал енді жанашымау деген ол енді қатыгездік. Бір жанияға түскенен кейін бір үйдің несінде... Бір үйдің адамындай болып қой, бір үйдің қызында. Қыздарындай болу керек, менің ойымша. Абысын деген. Сол үйдің ыстық суығына көніп, соның барлық жағдайында бір-біріне көмектесіп, себебі ол да кіші келінде көмектесіп атыр, қазір ол үлкен бала мүйсі алып атыр, мен жеті сайын барып, бала екеуі сол көмек жасайды. Сол үлкен қайнағасы мен абысынына барлық қолдарына келгенін. Мінекей соның өзі бір сыйласындық, қандай жақсы, біріне бір көмектесіп деген. Сондай деп ойлаймын енді. Енді апа, бұрынғы кездері жаңағы барлық нәрсені, барлық тәрбиені, барлығын жаңағы ер азаматтың ықпалы зор деп айтатынбыз. Қазіргі кезде енді абысын бір-бірімен сыйыспай қалса, тіпті бауырлардың да араласпай кетуі мысалы орын алып жатыр, иә? Осы ер азаматтардың ықпалы төмендеп кеткен жоқ па? Әлсіз болып кеткен жоқ па? Енді мынау барлық заманның кезінде қиын болды ғой. Мүмкін абысындарды да кінәлай бермей, бір кездер жаңағы ер азаматтарға да ер азаматтар жұмыссыз болып кішкене төмендеп қалған жағдайлар болды. Сол кезде әйел адамдар үстем болып, жаңа сауда жасап, сол жанияны мен асырап отырмын деген дәрежеге дейін барып кеттік. Ал енді оның бәрі енді қайталанбай ақ қойсын. Қазіргі жағдайларда да кішкене әйел адамдар да бірдей жұмыс жасап отыр ғой қазір. Ер адамды төмендетуге болмайды. Енді ер адамдардың да өзін санасы, жұмыс жасап, өзін жанясына қарап, әйелдермен теңдей болу керек деп ойлаймын. Енді төмендететін әйелдерде бар ер азаматта. Ол дұрыс емес. Ал енді жаңағы абысын қазір неге тату емес? Қазір абысындарға қарасақ, тіпті арасында бір бәсекелестік бар сияқты, иә? Осы жөнінде кеңінен тоқталып өтсек. Енді бәсекелестік дегенде жаңа қайта-қайта көрілмеушілік деп айта береміз ғой қазақ болғаннан кейін. Сондай болып қала ма екен, ол неғып осындай болып жүр, біз неге сондай емеспіз деген кейбір жанияларда сондай болып қалады. Енді жаңағы жанияда қызмет жасайды, әйелі де, ері де. Ол кісілердің қолы да тиме жаңағы ұрсысуға, басқадай жағдайға. Ал енді жұмыстемей үйде отырған абысындар бар. Енді олар жаңағы қай жерден пәле шығарсақ екен, қай жерден нездеп тапсақ екен, осыған қалай кемсітсек екен деген ие. Сондай аяғынан тартып, ана келіндерін, абысындарын төменгі дәрежеге итермелеуі де мүмкін. Ондай болмай ақ қойсын әрине, ондай кездесіп қалады кейбір жанияларда. Сондай енді, сондықтан оның бәрі тәрбиеге байланысты, қыз баласының үйінде қандай тәрбие алғаны, сол өзінің барған жерінде. Енді айдана, жаңағы бір абысыныңыз, туған абысыныңыз, одан да басқа жаңағы туыстардың абысындарыңыз бар ма? Олармен татуысыздар ма? Қалай тіл табысасыздар? Олармен татуымыз, бірақ енді сол жиындарда, тойларда, сондай кездерде кездесіп, туған күн болған кездерде кездесіп, әрине татуымыз. Енді
жаңағы әлеуметтік желілерде жеке чаттарыңыз бар ма? Абысындар деген сияқты, иә? Мысалы, или келіндер деген сияқты. Біз екеміз ғанда болғандықтан ондай чат жоқ бізде. Екеміз бір-бірімізден сөйлесе береміз, жекеге шығып. Рахмет. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, көрермен? Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Бүгінгі тақырып бойынша бір өзім пікірімді білдірейін деп едім. Жақсы. Айтпай қойын, құпия көрермендеріңіз тұр, мен тамашалап отырамын. Жалпы абысын тату болса деп қойып тұрсыздар енді. Дұрыс, яғни қазақта байя абысын тату болса аз көп деп жатады. Енді мынадай нәрсе, мысалы менің өзімнің туған абысына өзім келін болып түскен кезде, мысалы ол менен 2 жыл бұрын түскен. Білмеймін, басында жақтырмады, алдымнан шыға береді, аяғынан шыға береді, артынан өсектейді. Содан біздің арамыз қазір жақсы емес, өйткені мені жақтырмаған адамды мен де жақтырмаймын. Ол маған қалай жауап береді, мен де соған жауап береміз. Екеуміздің арамыз дұрыс емес. Жалпы, бірақ абысын көп кезде тату болады деп ойламаймын, өйткені көп абысындарымыз тату емес шынымен деп ойлаймын. Мүмкін сізді бір қызғанатын болар. Бәлкім қызғанса қызғанатын шығар енді, бірақ ата енесіне жағу мақсатында. Қалай? Ата енеге жағу мақсатында жаңағы сізді көре алмайды, иә, мысалы. Өзіңізден бір қате іздеп көрген жоқсыз ба? Бірінші, мен қателікті негізі өзімнен іздеймін, бірақ ешқандай қателік көрген жоқпын. Сол өзі бір аса ұнатпайды, өйткені мен кішкене жылдамдаумын, шапшаңдаумын. Ол кішкене үйде отырады да, ал мен мысалы сыртта жұмыс істеймін, мүмкін соны көре алмаймын екен. Не басқаларына, енеме жамандап, біресе күйеуіме жақтырып қойды. Енеңіздің көзқарасы қандай екеулеріңізге, екеуіңізге? Екеуіміздің ортамызға түспейді. Қазір жөнді араласпайтындарыңызды біле ме енеңіз? Аха, біледі. Не дейді? Мән бермейді. Ал енді жолдасыңыз не деп айтады? Татума ол кісілер, әлде сіздер араласпағаннан кейін оларды аралар суып кетті ме? Жолдасым басында кішкене сөйлейді, не ол сонша екеуін деп ше. Не жетпейді сендерге деп? Иә, басында айтатын енді, бірақ енді одан кейін қойды, өйткені менен кінә жоқ болып тұр ғой енді. Ол ғой енді көре алмай жатқан, ол ғой енді сөйлеп жатқан артына, ол ғой істеп жатқан нәрсені енді. Енді жолдасыңыз жаңағы бауырының келіншегін біртүрлі жақтыртпай қалған жоқ па сіздің сөздеріңізден кейін? Мен енді ондайға жол бермеуге тырысамын, бірақ енді бұлай жалғаса беретін болса енді кейін қалай болатынын білмеймін енді. Бірақ бөлек тұрасыздар? Бөлік тұрамыз, бөлік шығып кеттік. Сіз кіші болсаңыз да бөлік шығып кеттіңіз бе, шыдай алмай? Менен кейін тағы бір бауыры бар күйеуімнің. Ол да жаңадан отау құрды, бірақ онымен татуымыз. Бірақ ана үлкен абысыным екеуміз кішкене арасыз. Жаңа кіші абысыныңыз бен үлкен абысыныңыз тату ма екеуі? Екеуі бір үйде тұрады. Бір үйде тұрады енді, кіші абысынымен сөйлесіп тұрсам енді, ол жуастауды айтқанына көніп жүре береді, ешкімге шен кетемейді. Енді мен кішкене мінезімде жылдамдық бар, шапшаңдық бар, мен әдесі мәдеп жіберетінім бар енді. Рахмет хабарласқаныңызға. Бастысы бауырлар бір бірімен арақатынасын үзбесе екен дейміз. Енді жаңағы айтып жатырмыз ғой, абысын тату болса деп. Енді осындай қыр көрсететін абысындар да бар, иә? Бұндай жағдайда апа не істеуіміз керек? Мына көрерменімізге айтатын кеңесіңіз бар ма? Өзінің есімін де жаңағы жасырып қойды тіпті. Мен түсініп отырмын. Ол енді тура ана көре алмаушылықтың дәл өзі. Себебі ана келін мүмкін қызмет жасайтын шығар. Ана абысына жұмыс жасамайды. Ол көп табыс табады, жанұялары жақсарып, мен сондай жағдайда көре алмайтын көп сондайлар. Оның жаңағы жұмыста жүргені, соны өзін жұмыста емес екендігін қызғаныш қой апа, рахмет апа. Дәл қазір кезек бейнесюжетке берейікші, одан кейін жалғастырамыз.
Қазақ ағайын тату болса, ат көп, абысын тату болса, ас көп деп бекер айтпаған. Абысын ағайынды, туысқан жігіттердің жарлары, олардың отбасындағы береке бірлікті сақтауда рөлі зор. Демек, туған туыстың арасындағы ынтымақ пен бірлік көбінесе осы әйел адамдарға байланысты. Абысындар арасындағы сыйластық бүкіл әулеттің достығына алып келері сөзсіз. Отбасында келіндердің татулығы олардың келген әулетті бақытты етуге күш салып, өз миссияларын дұрыс түсінуі, бір-бірімен дос болуы біраз мәселенің шешімі. Ақылда елдер мәселені өзара шешіп, оны ер адамдарға жеткізбейді. Бір-бірін әпке сіңліде көріп, жаманын жасырып, жақсысын асырып, білмегенін үйретіп, ымырашылдықпен әрекет еткен үйде бірлік пен жарасымның өзінен өзі отау құратыны айтпаса да түсінікті. Демек, туысыңмен тату болудың бірден-бір тетігі абысындар арасындағы сыйластықты сақтау. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Сұралғының бүгінгі тақырыбы абысын тату болса деп аталады. Қымбатты көрермен, қоңырау шалыңыздар, біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Біздің байланыс нөміріміз 4757, ал қала коды 872-82 екенін тағы бір мәрте естеріңізге саламыз. Апа, енді сюжеттен көрдік, барлық мәселе осы абысындарға келіп тіреліп тұр. Абысын тату болу үшін не істеуіміз керек сонда? Абысын тату болу үшін жаңағы ене бірінші тәрбие беру керек. Міне осындай болып келін болып түстіңдер енді. Осындай жандарым тату тәтті болыңдар деп оларды ымырашылдыққа шақырып отыру керек. Қандай қуаныш болсын, қайғы болсын, жаңағы абысын ажындар бірге қызмет жасап, сол әулеттің жаманын жасырып, жақсысын асырып отыру керек. Енді жаңа көрерменіміз хабарласқанда айтып жатыр, енем бізге түкте демейді деп, иә? Иә, ол енді енесінің білімінің таяздығы деп ойлаймын. Енді енесінің өзі дұрыс ойлап тұрған жоқ. Себебі бала соғысынке ғой. Баласына келген келін өзінің қызы сияқты. Өзінің жанұясына келін болып түсіп отыр. Сондықтан оны үйтіп, үндемей қойып, кемсітіп, оны одан арман олай жасау дұрыс емес. Апа, енді бұрынғы кездері бір бөлме болсын, екі бөлме болсын, бес абысын тіпті бірігіп тұра беретін. Қазір сонау жаңағы екеу екі қалада тұрса да сыйыспай жатады, иә? Бар, бар, ондай бар. Соны енді айтып отырмыз ғой, мына заманның баршылығы ма, мінекей соншама асқындап та тасқындап та кеттік. Мынау карантиніміз болып жатыр. Осының өзі де осы асқан тасқанның нәтижесі ме деп ойлаймыз. Оның бетар болсын, енді содан ертерек құтылсақ, біраз адамдарға ой салған сияқты. Бірін-бірі сыйлау керектігі, өмірдің қысқа екендігі, өмірдің мәнді екендігі осы ауыз бірлікте бірін-бірі сыйлауда. Апа, енді біздің хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар қалды. Қорытындыласақ, көрермендерімізге не айтасыз? Мархабат. Көрермендерге айтарым, абысын тату болғанын біз қалаймыз. Абысын дегенде мына жастар білсін. Абысын деген бір үйдің қызындай, бір үйдің баласындай болып, жаңағы бірімен бірі ауыз бірлікті болып, тату болу керек. Сондай жағдайда ғана жаңағы абысының қадірі белгілі болады. Туыстардың арасы да бір берік болады. Ер азаматтардың барлығы да сол келіндердің жағдайына қарайды. Сондықтан ер азаматты қошаметтей, қайнағаларымызды, абысындарымызды жоғары дәрежеде оқысылердің алдынан өтпей сыйлап, әруақта құрметтеп отырсаңыздар, кем болмайсыңыздар. Сондықтан айтатын жастар айналайындар, осы біздің ұлттық дәрежемізді ұмытпаңыздар. Ұлттық тәрбие сонау бұрынғы ғасырдан бізге келіп жетті. Енді соны арғарата жалғастыратын осы жаста сіздер. Ол жастар білімді болу керек, инабатты, жаңағы жауапкершілігі мол болу керек, жақсы дәрежеде тәрбие алып, өзі жеткізіп отырсын. Рахмет апа. Айданадан бір екі ауыз сөз сұрайық. Енді барлық айтып отырмыз ғой, бағанадан бері абысын тату болса барлығы әйел адамдарға байланысты деп. Сондықтан айтқым келгені, тату болайық осы қысқада ғана өмірде, бір-бірімізді сыйлап өтейік. Енді біз бір-бірімізді сыйламасақ кейінгі біздің ұрпақтарымыз не болады? Сол үшін адам бірінші өз-өзін тәрбиелеп тату болып орынды. Енді бізде әр шаңырақта береке, бірлік, татулық болса екен деп тілейміз. Бүгін студиямызға келгендеріңізге алғыс білдіреміз сіздерге. Аман болыңыз, апа сіздің жасыңызды берсін. Рахмет. Қымбатты көрермендер, осымен біздің хабарымыз аяқталды.
Алдағы апта күндеріңізге тек сәттілік тілейміз. Мен өздеріңізбен келер аптаға дейін қоштасамын. Сау болыңыздар. Рахмет.